Бұл оқжетпес сазы домбырашылар ансамблінің мүшелері. Бүгінде олар көптеген облыстық республикалы байқауларда топ жарып, өңір мерейін асқақтатқан. 10 жылға жуық уақыт ішінде ансамбль жетекшілері көптеген шәкірттер тәрбиелеп, үлкен сахнаға жол ашқан. Қазір 20-дан асады балалар. Қазіргі пандемия кезінде енді осындай дистанция сақтап, маска киіп, екі баладан қашықтықтан осылай өткіземіз. Мәдени нысанның іргетасы 1987 жылы қаланған, міне сол уақыттан бері бірде бір рет күрделі жөндеу көрмеген. Өткен жылы ғимаратқа айрықша көңіл бөлініп, ескірген есік терезелерінен бастап толық ауыстырылған. Материалдық жағынан көмек болды облыс басқармасынан. Және осы ғимараттың ішінде линолеумді плиткаға ауыстырдық. Одан қалды осы қабырғаларды, төбені бәрін жаңа талапқа сай жөнделді. Бұрын іші суық болатын, оны шын айту керек. Қазіргі кезде сол жылынды. Облыс әкімі Ермек Маржықбаев құрылыс жұмыстарына жоғары баға берді. Тек алдағы уақытта мәдениет үйінің техникалық базасын толықтыра түсу керектігін алға тартты. Сделайте хороший задник, чтобы LED-экран был. LED-экран керек, флешка саласың болды. Пандемия мәңгі болмайды ғой. Біз бұл залдарға әлі талай келеміз. Үлкен іс-шаралар өтеді. Айта кету керек, бүгінгі таңда мәдениет үйінде 620 жұмыс істейді. Оған 100-ден астам адам қатысады. Қазіргі елдегі эпиджағдайға байланысты үйірмелердің бірқатары өз жұмыстарын қашықтан атқаруға мәжбүр. Десе де, өнерге жаны құмар өнерпаздар сахнаға шығар күнін асыға күтіп жүр дейді мамандар. Абзал Азаматұлы, Бауыржан Смағұлов, Жамбыл Балтаев, Көкше ақпарат.